Келер жылға дейін Қазақстандағы кедейшілік деңгейі екі есеге қысқарып, әлеуметтік салада толайым табысқа қол жеткізіледі. Оның үстіне өткен жылы жұмыссыздықтың ең төмен деңгейі байқалды, яғни 5,2%-дан асқан жоқ. Ол туралы бүгін әлеуметтік қорғаудан әлеуметтік өрлеуге атты 3-ші халықаралық ғылыми тәжірибелік конференцияда айтылды. Әлеуметтік тұрақтылық жағынан Қазақстан әлем елдерінің бел ортасында. Мәселен, адам дамуының индексі рейтингісінде 186 елдің ішінде 69-шы орындамыз. Адами әлеуетке алдағы уақытта да ерекше мән беріледі. Өйткені озық 30-дыққа кірген мемлекеттің дәрежесі алдымен осы критерийімен өлшенеді. Бұл тұрғыда шетелдік қонақтар да оң пікір білдірді. Қазақстан әлеуметтік қамсыздандыру саласында Орта Азияның көшбасшысын айналды. Елдегі ең төменгі зейнетақының болуы Қазақстан үкіметінің бұл салаға зор көңіл бөлетіндігін, әрі өз халқын әлеуметтік қорғауға тырысатындығын білдіреді. Жүзеге асқан реформалардың барлығы да әлеуметтік қамсыздандыру жүйесін теңгерімдеу үшін жасалғанын білеміз.